Арма телекөрермен Қызылжар арнасында күндізгі жаңалықтар студияда Тоқтар ғалым. Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты Ерік Султанов жұмыс сапарымен солтүстік Қазақстан облысының аудандарында болды. Ол құрылыс алаңдарын, әлеуметтік нысандарды және өндірістік шеберханаларды байқады. Сапар барысында депутат республикалық сессияда қабылданған шешімдер туралы айтып, ауыл тұрғындарының түйткілді мәселелерін тыңдады. Навайшим ауылында кәріз желілері мен тазарту жабдықтарының құрылысы 2018 жылы басталды. Нысанды пайдалануға беру биылғы жылдың соңында жоспарланған. Тазарту құрылыстарының негізгі процестері механикалық және биологиялық тазарту, дезинфекциялау болып табылады. Қысқа уақыт ішінде құрылым ағынды суларды көп мөлшерде тазарта алады. У нас в селу 25 километров уже проложили. Біздің ауылда 25 шақырымға кәріз желілері тартылып үлгерді және барлық қолданыстағы желілер оған қосылады. Сенат депутаты сонымен қатар 50 пәтерлік тұрғын үйдің құрылысын байқады. Бұл баспаналарды кез келген адам отбасы банк арқылы несиеге сатып алады. Ерік Султанов аудандық мәдениет үйінің қызметімен танысты. Нысанның жөндеу жұмыстарына 70 миллион теңге қаржы жұмсалған. Дыбыстық жабдық сатып алынған, еденнің үстіңгі қабаты жаңартылған. Қосымша жарықтандыру құрылғылары орнатылған. Ауданымызда 102 көркем өнерпаз үйірмесі бар. Оған 1810 адам қатысады. 8 ұжым жоғары дәрежеге ие. Биыл тағы біреуін дайындап жатырмыз. 2021 жылы Ғабит Мүсірепов ауданына 35 отбасы көшіп келді. Ерік Султанов қоныс аударушылардың үйіне ат басын бұрып, жағдайларымен танысты. Айталық Мұрат Испанов отбасымен Шымкенттен қоныс аударған. Ол жаңа ортаға тез бейімделіпті. Сондай-ақ парламент сенатының депутаты Привольная ауылында да болды. Жуырда мұнда ауыл тұрғындарының жайлы демалысы үшін саябақ пайдалануға берілді. Астық Привольный жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мал фермасының құрылысы аяқталуға жақын. Кәсіпкер жобаны іске асыруға шамамен 2 миллиард теңге шығынданған. Кешен 640 малға арналған. Световентиляционный конек, система вентиляции, она присутствует. Желдету жүйесі бар. Температура 40 градус болғанда мұнда 25 болды. Өте ыңғайлы. Қазіргі таңда малдарымыз төлдеуде. Жеткізушілер де өте көп. Халықпен кездесу барысында Ерік Султанов парламент сессияларының нәтижелері туралы айтты. 63 заң қабылданғанын, оның ішінде сайлау және жер қатынастары туралы нақтырақ тоқталды. Очень важный вопрос решили. Это өте маңызды мәселелер шешілді. Ауылдағы қоғамдық малға жайылым бөлінді. Енді әр ауыл жалпыға ортақ пайдалану үшін жайылымға меншікке толықтай оралады. Сенат депутаты Айыртау ауданында да болды. Мұнда Гормол завод жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ғимаратын қайта қалпына келтіру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Сүт пен қаймақтан басқа кәсіпорын әрімші өндірісінде қолға алмақ. Ал бұл Саумалкөл қазақ орта мектебінің жанындағы спорт кешенінің құрылысы. Верху мембрана специальная, которая надуваться будет. Жоғарда үрленетін мембрана орналасқан. Өлшемдері 64-тен 27-ге дейін. Биіктігі 9,5 метр. 40 адамға шақталған. Мұнда теннис, күрес, бокс, спорт түрлерімен шұғылдануға болады. Нысанды пайдалануға беру 1-ші қазанға жоспарланған. Аяулым Жолмұқанова, Наталья Айетова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі. Петропавлда еліміздегі су шаруашылығы саласы мамандарының біліктілігін арттыратын алғашқы арнайы институт ашылды. Алдағы уақытта инженерлер аталған саланың жұмысшылары оңтүстік, оңтүстік, солтүстік деп аталатын екі аймақта 36 және 72 сағатта арнайы курстар бойынша кәсіби деңгейін шыңдамақ. Бүгінде су шаруашылығы саласында еліміздің әр аймағында халықты тіршілік нәрімен қамтамасыз етіп отырған кәсіпорындар бар. Бірақ маман жетіспейді. Жетіскен күннің өзінде жұмысшылардың біліктілігін арттыруға арналған оқу орындары жоқ. Экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі бұл мәселені шешу үшін арнайы институт ашуды ұйғарған. Біз экология, геология және табиғи ресурстар министрлігімен келісімге келіп, Есіл су филиалының базасында таза су институтын аштық. Неге Петропавлда ашылды деген сұрақ туындауы мүмкін. Себебі біздің магистральды су құбырымыздың ұзындығы 3000 шақырымға созылып жатыр. Одан қалды өндірістік тәжірибелік базамыз жақсы. Институт екі салаға, яғни аймаққа бөлінеді. Олар оңтүстік, оңтүстік, солтүстік. Біліктілігін арттыруға ниет білдіргендер 36 және 78 сағаттық курстан өтеді. Бүгінгі күні 10 адам жазылды. Алдағы уақытта аптасына 22 адамнан қараша айына дейін 130-дан астам маманды оқытамыз деп жоспарлап отырмыз. Біліктілігін арттырған жұмысшыларға сертификаттар беріледі. Институттың ашылуына қатысқан облыс әкімінің орынбасары Саджан Абылалиев бұл жобаның пайдасын тілге тиек етіп, маңыздылығына тоқталды. До 25 года у нас поставлена задача. 2025 жылға дейін біздің алдымызда ауыл халқының 98%-ын таза ауызсумен қамту міндеті тұр. Бұл оңай шаруа емес. Егер білікті мамандар болса, бұл жоспарды жүзеге асыру жеңілдей түспек. Сондықтан аталмыш жоба өте маңызды, әрі пайдалы.
Бүгінде Есіл су кәсіпорны Тараздағы Дулати атындағы мемлекеттік университетпен меморандумға қол қойған. Екі жақты келісім бойынша аталған оқу орнының оқытушылары біліктілігін арттырғысы келгендерге сабақ береді. Одан бөлек шетелден мамандар тартылады. Нұрсұлтан Тілектесов, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі. Ал демалыс күндері Петропавл күніне орай солтүстік Қазақстан облысы әйелдер күші альянсы және облыстағы іскер әйелдер қауымдастығы бірлесе отыра әлемнің кілті әйелде атты фотокөрме ұйымдастырды. Тұрғындар назарына өңірдің түрлі саласын дамытуға үлес қосып жүрген бірқатар келіншектердің фотосы ұсынылды. Ерекше көрме туралы келесі бейнесюжетте. Әлем халқының тең жартысын әйелдер құрайды. Бүгінгі таңда олардың қоғамдағы маңызды рөлін атап өтпеске болмайды. Заманауи өмірде бизнесті де, басшылық қызметті де, әскери саланы да меңгеріп, өз ісін 100% білетін қыз-келіншектердің қатары күн санап артып келеді. Мұнымен қоса үйдің тірлігінде қатар алып жүреді. Бір қолымен әлемді, екінші қолымен бесік тербеткен әйелдердің еңбегін үнемі елеп отыру керек дейді көрме ұйымдастырушылары. Выставку организовали мы, Ассоциация деловых женщин, вместе с Альянсом женских сил по Северо-Казахстанской области. Бүгінгі көрме солтүстік қазақстандық нәзік жандар үшін тарихи оқиға болғалы отыр. Петропавл күніне орай шаһардың дамуына үлес қосып жүрген әйелдердің фото бейнелері мен еңбек жолы жазылған ақпарат барша тұрғындар алдында назарға ұсынуды жөн көрдік. Мұндай қыз келіншектер қаламызда өте көп. Арнайы комиссия мүшелерін құрып ең белсенділерін анықтап алдық. Аталмыш көрме алдағы уақытта да жалғасын табады деп ойлаймыз. Фотокөрмеге әр салада жетістікке жеткен Петропавлдық арулардың бейнесі қойылған. Қарапайым жұмысшыдан бақ өкілдері, жазушылар мен блогерлер, мемлекеттік қызметшілер мен әскерилер, білім және мәдениет саласында еңбегімен елге сыйлы болған жандар туралы көпшілікке кеңінен таныстырылды. Жалпы 30-дан аса фотокартина жиналған, қала тұрғындары мұндай көрме идеясын ыстық ықыласпен қабылдады. Понравилась выставка. Көрмеге келіп, қаншама нәзік, сұлу, әрі білікті мамандармен танысып жатырмын. Менің ойымша мұндай көрме жиі өткізіліп отыруы тиіс. Қала тұрғындары Петропавлдың мәдени тұрғыда дамуына үлесін тигізіп, кәсіби мамандардың қатарын толықтырып жүрген әйелдерді тануы тиіс деп есептеймін. Әлемнің кілті әйелде атты көрмесі Қызылжар арт алаңында бір аптаға жалғаспақ. Индира Ахатқыз, Жанбота Естайқызы, Райымбек Биғожаев, жаңалықтар қызметі. Журналист, оператор, редактор, режиссер, монтажер. Көгілдір экраннан көретін сюжет пен хабар осы мамандардың ұжымдық еңбегі. Күнделікті түрде облыстық Қызылжар телеарнасының мамандары түрлі түсірілімдерде болып, көптеген адамдармен кездесіп сұхбат алады. Осы ретте өздерін және өзге жандарды қауіпті дерттен сақтау үшін бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері COVID-19 вирусына қарсы екпе алды. Облысы Қызылжар телеарнасының ұжымы солтүстік қазақстандықтарға сапалы әрі тексерілген ақпаратты жеткізу үшін күні-түні тыным таппай еңбек етеді. Тілшілер, режиссерлер, бейнеоператорлар, бейнеинженерлер мен көлік жүргізушілері. Барлығы 70-тен астам білікті маман. Таңертең әкімдік отырысында, түстен кейін мәдени іс-шарада және өзге де түсірілім алаңдарында жүретін жаңалық жаршылары коронавирусқа қарсы екпе алды. Екпе алу науқаны жүріп жатыр, соған байланысты бізде жекелеген журналистер өздері барып өткен болатын, алайда көбісінің күнделікті жұмыс барысынан қолдары тие бермегендіктен біз бірінші қалалық емханамен келісімге келіп, бүгін осында арнайы топты жіберді. Бүгін таңда амандық болса 30-дан аса қызметкеріміз екпе алу жұмысын жүргізіп жатыр. Соның ішінде өзімді бар екенімді айта кеткім келеді. Қызылжар телеарнасы күн сайын солтүстік қазақстандықтардың өмірі, мәдениеті, тарихы жайлы мағлұмат жинап, сюжет, деректі фильм бағдарлама жасайды. Бұқаралық ақпарат құралдары әлемінде барлық қызметкерлердің жұмысы бір-бірімен өте тығыз байланысты. Журналист бейне сюжетті жазса, бейне инженер оны монтаждап өңдейді, режиссер оны қабылдап эфирге шығарады. Бәрі өкілі болғандықтан түрлі шараларға қатысамыз, күнде көптеген адаммен кездесеміз. Сол себепті дәрігерлер тәртіп сақшылары секілді бізде міндет түрде екпе алуымыз керек. Мен Спутник V вакцинасының бірінші компонентін алдым. Қазір жағдайым жақсы. Біз өз мамандығымыз бойынша түрлі нысандарға балалармен де жұмыс істейміз. Түрлі лагерлерге, емханаларға жұмыс барысымен барып тұрамыз. Сол себепті біз үшін екпе алу өте маңызды. Сондықтан біз басқа адамдардың денсаулығына қауіп-қатер төндірмеу үшін бүгінгі күні екпе алып отырмыз. Решил поставить прививку от коронавируса. Коронавирусқа қарсы екпе алуымның басты себебі біз жұмыс бабымен павильонда көптеген бағдарлама түсіреміз. Студияға күнделікті түрде түрлі қонақтар келеді. Сол себепті өзімнің және қоршаған адамдардың қауіпсіздігі үшін Спутник V екпесін салдырттым.
Қазіргі таңда облыста 160964 адам вакцинаның бірінші компонентін алса, 81818 тұрғын екпенің толық курсынан өткен. Майгүл Сейілбек, Анатолий Беланов, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі. Әзірге айтар хабарымыз осы, Қызылжар арнасы қосулы болсын.